сәлеметсіздер оқушылар, қазақ тілі сабағын бастаймыз. 91-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы жалпы есім және жалпы есім. Сабақтың мақсаты зат есімнің жалпы және жалпы түрлерін ажырату үйренетін өлеңдегі негізгі ойды анықтайды. 27-ші жаттығу суреттерге қарап олардың астындағы сөздерді оқы. Айна, кәдімгі айна және адамның есімі айна, алма және алма қыздың есімі. Суреттерге қатысты сөздердің бірі кіші әріппен, бірі бас әріппен жазылған. Оның себебі неде деп ойлайсың? Өзің қорытынды жасап көр, оны келесі беттегі мәліметпен салыстыр. Суреттерге қатысты сөздердің бірі кіші, бірі бас әріппен жазылып тұр. Себебі бір зат ол кіші әріппен жазылады, бірі адамның аты үлкен әріппен жазылады. Кісінің аты жөні, жер су аттары, жан жануарларға қойылған атаулар жалпы есім деп аталады. Жалпы есімдер әр уақытта бас әріппен жазылатын мысалы әсел, алматы, іле, құтшо. 28-ші жаттығу өлеңді жатқа жаз. Бекен, көкен, тете, екен, тете, үлкені, бекен, екен, әнімай табылды. Жалпы есімдер асықсыз, жалпы есімдер бекен, көкен. 29-ші жаттығу өлеңді түсініп оқы. Қанат, марат екеуі, қамшы өрек алады. Таңат талап екеуі тамаша ән салады. Самат сағат екеуі төгілтіп күй шертеді. Жанат манат екеуі киім кешек тігеді. Балаларды өнерлі есептеп сен көр енді Сұлтан Қалиұлы. Өлеңдегі негізгі ойды анықтап, өлең негізгі ойын өнерлі балаларды таныстыру. Жалпы есімдер тап. Жалпы есімдер. Қанат, марат, таңат, талап, самат, сағат, жанат, манат. Шығармашылық үзіліс 30-шы жаттығу берілген сөздердің бір әрпін алып тастап жаңа сөз жаса. Бата, ата, әсет, сел, емен, мен, қаша, аша, ажар, жар, асан, сан. 31-ші жаттығу мұғалім Қазақстанның табиғат ғажайыптары туралы біріккенінде тоқсанға берді. Әлия Талдықорған жеріндегі әнші құрын Дәулет Мұрабайдағы жұмбақтас туралы әңгіме дайындап келіпті. Ал сен өз өркеніндегі табиғат ғажайыптары туралы не айтар едің? Мен қай мүмкін алар едім, қайыңда Алматы облысындағы сел көшкіні толжығанның нәтижесінде бір ғасыр астам бұрын пайда болған. Көлдің бетінің түсі үнемі өзгеріп тұрады, әдемі көк болып келеді. Ол таң қаларлық түс 100 жыл бұрын суда болған әк және минералдың туындаған екен. Көлге жақындаған сайын су мөлдір болады. Су температурасы төмендегеніне қарамастан, айық көл, суды, әуіз қойлар мен танымал.